Ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің дейді ғой. Негізі атам қазақ. Бәрін негізі біледі ғой. Керемет айтқанда. Дана қазақ қой, ата қазақ. Дана қазақ. Өйткені ол сөзді бала кезден естіп жүрдік қой. Әке-шешемізден де естідік, әжелерімізден, аталарымыздан естідік. Бірақ оның парқына барған жоқпыз, түсінген жоқпыз. И қазір өзімнің бала-шағам бар, балаларым бар, өсіп келе жатыр. Күніге оларды жаңағыдай күлгеніне қарап рахаттанасың, жылайды, кейде ашуланасың. Оларды жаңа кружокқа апарасың, дополнительный бірдеңеге апарасың. Қамқор боласың да оларға. Қамқорлық жасайсың. Оларды жақсы көресің, қамқорлық жасайсың. И сол кезде осындай ой келді. Мен әрине үлкен болған екен, әке-шешеме ондай отношение жоқ қой. Қазір басқаша бәрі. И бірақ ойлайсың да, менің балалық шағымда маған да осылай жасады ғой. Мен балаларыма қазір қандай махаббат сыйлап жатырмын. Әке-шешем маған да сондай махаббат сыйлады ғой. И ойланасың да, ертеңгі күні бала-шағаң өскен кезде өзің сияқты өзгеріп кетпей ме екен? Сол үшін бала-шағаң саған жақсы бала болғанын қаласаң, өзің әке-шешеңе жақсы бала бола біл. Дәл қазір бола біл. Сен 30-да бол, 40-та бол. Олар үшін сен всегда баласың.